Оқушылар, саламатсыздар ма? Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш. Жиынның тірек сөздері жиын элемент. Жиын ол ортақ. Жиын дегеніміз ортақ белгісі бар заттар жиынтығы. Мысалы, алма, алмұрт, апельсин, жемістер жиыны. Мысалы, осы кеселер жиыны, гүлдер жиыны. Неше түрлі құстар болса, құстар жиыны, жануарлар жиыны. Құстар, жануарлар жиыны. Жиын ортақ белгісі бар заттар жиынтығы. Жиын негізгі түсініктер жиын деп анықталған нысандардың бірге топтасуын айтады. Жиынның элементі деп жиынның жекеше нысанын айтады. Бос жиын деп құрамында бірде-бір элемент жоқ жиынды айтады. Әмбебап жиын, универсум, у деп қарастырылған барлық қолданылатын элементтер жиынын айтады. Жиын, шектеулі жиын, шектеусіз жиынға бөлінеді. Шектеулі жиынға цифрлар жиыны, аквариумдағы балықтар жиыны, шектеусіз жиынға аспандағы жұлдыздар жиыны, яғни бітпейді деген сияқты. Сан жетпес деген сияқты. Натурал сандар жиыны. Егер жиында бірде бір элемент болмаса, ол бос жиын деп аталады. Белгіленуі. Бос жиында жазылмаған таза дәптер бетіндегі әріптер жиыны, маймылдар жиыны. Жиын қиылса да, біріге де, ішкі жиын, ортақ нысандар, кез келген нәрсе элементтер, тен. Жиын шектеулі жиын, шектеусіз жиынға бөлінеді. Оқушылар, біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.